Қазақстан мен Ресейдің үкімет басшылары келіссөз жүргізді. Асқар Мамин, Михаил Мишустин мен Мәскеу қаласында кездесті. Басқосуда сауда-экономикалық қаржы, инвестициялық энергетика және ғарыш саласындағы ынтымақтастықты арттыру мәселесі талқыланды. Сондай-ақ өнеркәсіптік кооперация шеңберіндегі жобалар сөз болды. Еуразиялық экономикалық одақ форматындағы өзара іс-қимылдың өзекті мәселелері қаралды. Коронавирустың таралуына қарсы күрес және екілдің экономикасы үшін пандемияның салдарын жою жөніндегі бірлескен іс-шараларға ерекше назар аударылды. Осы орайда тараптар Спутник V вакцинасының 4 миллион дозасын Қазақстанға қосымша жеткізу туралы уағдаласты.